қайырлы күн құрметті әріптестер, семей медицина университеті қоғамдық денсаулық сақтау мамандығы бойынша диссертациялық кеңестің жұмысын бастауға рұқсат етіңіздер. Диссертациялық кеңестің тоғыз мүшелерін бүгінгі отырыста келу қағазы бойынша тоғызы қатысып отыр, олардың төртеуі онлайн қатысып отыр. Кеңесті жүргізу үшін кворум бар. Күн тәртібінде философия докторы ғылыми дәрежесін ізденуге ұсынылған Искакова Назым Серкановнаның философия докторы PhD дәрежесін алуға ұсынылған тұрғындардың антибактериалды препараттарды дұрыс қолдану мәселелері бойынша ақпараттарын бағалау. Шығыс Қазақстан облысы мысалында тақырыптағы диссертациялық жұмысын қорғау. Диссертация семей медицина университеті қоғамдық денсаулық сақтау кафедрасы базасында орындалды. Хитметова Зайтуна Абылқасымовна, министр ғылымдарының кандидаты, алмастырған профессор, семей медицина университетінің қоғамдық денсаулық сақтау кафедрасының меңгерушісі, Глушкова Наталья Егоровна, PhD, алмастырған профессор, Әл-Фараби атындағы ұлттық университеттің эпидемиология, биостатистика және дәлелді медицина кафедрасының профессорының міндетін атқарушысы, Жусупов Кенеш Отқынбаевич, PhD, MD, медициналық халықаралық жоғары мектебінің қоғамдық денсаулық сақтау кафедрасы меңгерушісі, Бішкек қаласы Қырғыз Республикасы. Ресми резиденттер: Ермұханова Людмила Сергеевна, медицина ғылымдарының кандидаты, қауымдастығын профессор, Марат Оспан атындағы Батыс Қазақстан мед университетінің қоғамдық денсаулық сақтау кафедрасы меңгерушісі, Айымбетова Гүлшара Ергазиевна, медицина ғылымдарының кандидаты, қауымдастырған профессор, Асфендияров атындағы қазақ ұлттық медицина университеті қоғамдық денсаулық сақтау кафедрасының профессоры. Диссертациялық жұмыс алғаш рет қорғалады. Ізденушінің жеке ісіндегі құжаттарымен таныстыру үшін сөз кеңестің ғылыми хатшысы PhD қауымдастырған профессор Шолғынбаева Гүлнара Металлына беріледі. Аса құрметті төраға, құрметті диссертациялық кеңестің мүшелері, Искакова Назым Сериковна 1990 жылы туған, 2013 жылы Семей қаласы мемлекеттік медицина университетінің қоғамдық денсаулық сақтау мамандығын үздік дипломмен тәмамдап, бакалавр дәрежесін алды. 2013-2015 жылдар аралығында қоғамдық денсаулық сақтау мамандығы бойынша Семей қаласы мемлекеттік медицина университетінің магистратурасын аяқтап, медицина ғылымдарының магистры дәрежесін алды. Магистратурада оқып жүргенде университеттің қоғамдық денсаулық сақтау кафедрасының оқытушы болып жұмыс атқарды. Одан соң өз қызметін осы кафедрада жалғастырды. 2020-2023 жылдар аралығында қоғамдық денсаулық сақтау мамандығы бойынша PhD докторатурасында оқыды. Докторатурада білім алу кезеңде қоғамдық денсаулық кафедрасында қосымша түрде оқытушы болып қызмет атқарды. 2022 жылы Чехияның Прага қаласында Еуропалық қолданбалық ғылымдар және менеджмент институтында шетелдік ғылыми тағымдамадан өтті. Диссертациялық жұмыстың тақырыбы ғылыми кеңесшілері Семей медицина университеті ғылыми кеңесінің отырысында бекітілді. 29 қазан 2020 жылдың номер 3-ші хаттамасында, 25 қараша 2021 жылдың номер 4-ші хаттамасында, 24 ақпан 2022 жылдың номер 7-ші хаттамасында. Диссертация материалдары бойынша 10 ғылыми жұмыс жарыққа шықты. Оның ішінде 4 мақала Қазақстан Республикасы білім және ғылым министрлігі білім және ғылым саласында бақылау комитеті ұсынған журналдарда, 5 тезис халықаралық және республикалық ғылыми тәжірибелік конференциялардың материалдарында және 1 мақала Scopus Web of Science, Clarivate Analytics базаларында индекстелетін журналдарда жариялады. 2 авторлық құқық объектісінің құқықтық мемлекеттік тіркеу куәлігі, 10 енгізу актілері алынды және алғашқы медициналық санитарлық дәрігерлерге магистранттар мен докторанттарға арналған әдістемелік нұсқаулықтар әзірленді.
Издеушінің жеке ісінде диссертациялық кеңестің төрағасы атына диссертацияны жария қорғауға қабылдау туралы өтініші, кадр есебі жөніндегі жеке іс парағы, жоғарғы және жоғары оқу орнынан кейін білімі туралы дипломдар көшірмесі, мінездеме, ғылыми жетекші мен кеңесшілердің пікірлері, Семей медицина университеті КИАП қоғамдық денсаулық сақтау мәселелері бойынша кафедралық комиссияның 10 нәтижелі қорытындысы 2023 жылдың 27 қазанда тіркелген номер 1А хаттама. Ұлттық мемлекеттік ғылыми техникалық сараптама орталығында докторанттың диссертациясына салыстырмалы сәйкестірілген талдау жүргізілді. Талдау нәтижесінде сәйкестік анықталған жоқ. 2023 жылдың 5 желтоқсанда тіркелген номер 558-66-16-01-09. Осылайша Искакова Назым Серикованың жеке ісінде Қазақстан Республикасы ғылыми және жоғары білім министрлігінің ғылым және жоғары білім саласындағы сапасы қаптамасыз ету комитетінің ғылыми дәрежелер беру ережесі белгіленген талаптарға сай барлық қажетті құжаттар бар. Назарларыңызға рахмет. Рахмет, Гүлнәр Металлына. Зеуші жекесі бойынша сұрақтарыңыз бар ма? Сұрақтар жоқ болса, ара жүрек. Диссертацияның негізгі тұжырымдарын баяндау үшін сөз Искакова Назым Серікова беріледі. Сізге жұмыстың негізгі тұжырымдарын баяндау үшін 20 минут уақыт беріледі. Қайырлы күн, құрметті диссертациялық кеңес төрағасы және мүшелері. Сіздерге тұрғындардың антибактериалды препараттарды дұрыс қолдану мәселелері бойынша ақпараттануын бағалау Шығыс Қазақстан облысы мысалында атты диссертациялық жұмысыңыздың нәтижелерін баяндауға рұқсат етіңіздер. Зерттеудің өзектілігі. Соңғы 10 жылдықтарда антибиотиктер әлеуметтік экономикалық дамуға айтарлықтай үлес қоса отырып, адам өмірі мен денсаулығын сақтауда маңызды рөл атқарды. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы қоғамда антибиотиктердің 80% қолданылады деп есептейді. Олардың шамамен 20-50% орынсыз қолданылады. Жаһандық ауқымда келісілген және жедел әрекеттер қолданылмаса, әлем антибиотиктен кейінгі дәуірге жақындайды. Яғни адамдар қарапайым инфекциялардан көз жұму қаупі жоғарылайды. Денсаулық сақтау мекемелеріндегі денсаулық сақтаумен байланысты инфекциялардың 25%-дан астамы антибиотиктерге төзімді бактериялардан туындайды. Бұл жағдай болжам бойынша 2050 жылға қарай 10 миллион өлімге әкелуі мүмкін. Адам ағзасындағы антибиотикке төзімді бактериялар адам денсаулығына үнемі қауіп төндіретін үлкен деструктивті әлеуеті бар уақыт бомбасы іспетті. Жалпыға қол жетімді антибиотиктерге төзімділіктің дамуы оларды ұтымсыз қолданудың тікелей салдары болып табылады. Антибиотиктерді ұтымсыз қолданудың негізгі себептерінің бірі тұрғындардың оларды дұрыс қолдануы туралы жеткіліксіз хабардар болуы. Мысалы, антибиотиктер көбінесе кез келген ауруды емдеуге қабілетті керемет дәрі болып есептеледі. Бұл көзқарас қоғамда антибиотиктерді ұтымсыз қолдануға айтарлықтай әсер етеді. Антибиотиктердің тек бактерияларға әсер ететінін, ал басқа патогендерге қатысты белсенділігі жоқ екендігі туралы, сонымен қатар антибиотиктерді дұрыс қолданбаған жағдайда антибиотиктерге төзімділіктің пайда болатыны жайлы білімнің жоқтығы немесе жеткіліксіздігі оларды ұтымсыз қолдануға әкеледі. Зерттеу мақсаты тұрғындардың антибактериалды препараттарды дұрыс қолдану мәселелері бойынша ақпараттануын бағалау. Зерттеу мақсатына сай 5 міндет қойылды. Біріншісі, тұрғындардың антибиотиктерге қатысты білімін, көзқарасын және тәжірибесін бағалау. Екінші, тұрғындардың антибиотиктерді өз бетінше қолданатын жағдайларын анықтау. Үшінші, тұрғындардың өзін-өзі емдеу тәжірибесінің себептері мен оған әсер ететін факторларын анықтау. Төртінші, үйдегі дәрі қобдишаларында жүйелі қолдануға арналған антибиотиктердің бар жоқтығы зерттеп, олардың жарамдылық мерзімін бағалау.
Және бесінші міндет тұрғындар арасында антибиотиктерді дұрыс қолдану бойынша практикалық ұсыныстар мен ақпараттық материалдар әзірлеу. Зерттеудің ғылыми жаңалығы. Зерттеу барысында тұрғындардың антибиотиктерге қатысты білімі, көзқарасы және қолдану тәжірибесі бағаланды. Тұрғындардың антибиотиктерді өз бетінше қолданатын жағдайлары анықталды. Тұрғындардың өзін-өзі емдеу тәжірибесінің себептері мен оған әсер ететін факторлар анықталды. Үйдегі дәрі қобдишаларында жүйелі қолдануға арналған антибиотиктердің бар жоқтығы зерттелді және олардың жарамдылық мерзімі бағаланды. Зерттеудің тәжірибелік маңыздылығы. Біріншіден, антибиотиктерді ұтымды және дұрыс қолдану туралы ақпараттық материал әзірленді және қажетті мекемелерге таратылды. Екіншіден, жалпы тәжірибе дәрігерлері, алғашқы медико-санитарлық көмек деңгейіндегі денсаулық сақтау менеджерлері, сондай-ақ магистранттар мен докторанттар үшін амбулаторлық жағдайда микробқа қарсы препараттарды басқару бойынша әдістемелік ұсынымдар әзірленді. Үшіншіден, Erasmus Plus бағдарламасы бойынша Harmony жобасы аясында магистратура деңгейінде қоғамдық денсаулыққа кіріспе модуліне микробқа қарсы тұрақтылық, жаһандық көп қырлы құбылыс, дәріге төзімділікпен күресу тақырыбы енгізілді. Және төртінші, Қазақстан Республикасының денсаулық сақтау министрлігінің ғылым және адами ресурстар департаменті және дәрі-дәрмек саясаты департаментіне антибиотиктерді сатудағы бақылауды күшейтуге және оларды сатып алу кезінде дәрігерден міндетті түрде рецепті талап ету бойынша хат жолданды. Қорғауға ұсынылатын диссертацияның негізгі қағидалары. Тұрғындардың 1/4 бөлігіне жуығы, яғни 21,7% антибиотиктерді соңғы айда қабылдағанын хабарлады. Тұрғындардың 35,1% антибиотиктерді рецептсіз сатып алған. Тұрғындардың 1/3 жуығы, яғни 28,2% өздерін жақсы сезінген кезде қабылдауды тоқтату керек деп санайды. Тұрғындардың 91,9% суық тию және тұмау кезінде антибиотиктерді қолдану керек деп есептейді. Тұрғындардың басым көпшілігі антибиотиктерге төзімділік, супербактериялар, дәрілерге төзімділік, антибиотиктерге төзімді бактериялар терминдерін естімеген. 76 отбасының үй дәрі қобдишаларынан 224 антибиотик анықталды. Олардың 19,2%-ның жарамдылық мерзімі өтіп кеткен. Келесі суретте зерттеу бағдарламасы ұсынылған. Ең біріншіден шетелдік және отандық әдебиеттерге шолу жүргізілді. Бүгінде тұрғындардың антибиотиктерге қатысты білімін, көзқарасын және қолдану тәжірибесін бағалау бойынша сараптама жүргізілді. Тұрғындардың антибиотиктерді өз бетінше қолданатын жағдайларын анықтады және рецепт алмаған тұрғындар арасында жеке сауалнама жүргізілді. Және соңында үйдегі дәрі қобдишаларында жүйелі қолдануға арналған антибиотиктердің бар жоқтығын зерттеп, олардың жарамдылық мерзімі бағаланды. Зерттеу материалдары мен әдістері. Зерттеу дизайны көлденең зерттеу. Зерттеу жүргізілген мерзім 2020-2023 жыл. Зерттеу объектісі 18 жастан асқан, медициналық білімі жоқ Шығыс Қазақстан облысы тұрғындары. Зерттеу құралы дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының Antibiotic Resistance Multi-Country Public Awareness Survey сауалнамасы, өз өзін емдеуге байланысты құрастырған сауалнама және антибиотиктер картасы. Статистикалық өңдеу SPSS 26 және StatTech 3/1 бағдарламаларында жүргізілді. Енді зерттеу нәтижелеріне келетін болсақ, бірінші міндет тұрғындардың антибиотиктерге қатысты білімін, көзқарасын және қолдану тәжірибесін бағалау. Сауалнамаға қатысушылардың 22% антибиотиктерді өткен айда және 20% өткен 6 ай ішінде қабылдағандарын айтты. Сауалнамаға қатысқандардың жартысынан көбі, яғни 51% антибиотиктерді қалай дұрыс қабылдау керектігі туралы дәрігерден, медбикеден немесе фармацевтен кеңес алғанын айтты. Бұл оң нәтиже, өйткені антибиотиктерді дұрыс қолдану инфекцияларды тиімді емдеуде және антибиотиктерге төзімділіктің алдын алуда маңызды рөл атқарады. Алайда қатысушылардың 35% бұл мәселе бойынша кеңес алмағанын айтты.
Бұл қате түсініктердің немесе антибиотиктерді дұрыс қолданбаудың ықтимал көзі болуы мүмкін. Бұл олардың тиімділігін төмендетіп, денсаулыққа зиян келтіру қаупін арттыруы мүмкін. Сондай-ақ 14% есімде жоқ деп жауап берді. Антибиотиктерге рецепті алу бойынша сауалнамаға қатысқандардың көпшілігі 57,1% дәрігердің нұсқауы бойынша бүкіл курс аяқталғаннан кейін көпшілігі дәрігерден немесе медбикеден антибиотиктерді қабылдауға рецепт алғанын айтты. Бұл антибиотиктерді қабылдаған адамдардың жартысынан көбі медициналық кеңеске жүгінгенін және кәсіби мамандардан тағайындау алғанын көрсетеді. Дегенмен сауалнамаға қатысқандардың 35% дәрігерден немесе медбикеден рецепт алмағанын айтты. Қатысушылардың 13% есімде жоқ деп жауап берді. Бұл олар үшін антибиотиктерді алу процесі маңызды емес екендігін, немесе олар бұрын антибиотиктерді қолданып, бірақ бұл тәжірибенің егжей-тегжейін есіне түсірмеуі мүмкін екендігін көрсетеді. Ұсынылған суретке сәйкес антибиотикке рецептін алу мен жасына қарай салыстыру кезінде айтарлықтай айырмашылықтар анықталды. Яғни 45-54 жас аралығындағы респонденттердің 66,7% антибиотиктерге рецептін ең жиі алатын санатына жатқызылды. Ал 55-64 жас аралығындағы респонденттердің 47,9% керісінше рецептсіз антибиотиктерді қабылдаған. Және 65 жастан асқан респонденттердің 52,6% рецепт алу алмауы есімізде жоқ деп жауап қайтарды. Келесі біздің сауалнамамызға сәйкес қатысқандардың көпшілігі дәрігердің нұсқауы бойынша бүкіл курс аяқталғаннан кейін антибиотиктерді қабылдауды тоқтату керектігін дұрыс көрсетті. Бұл инфекцияның қайта басталу мүмкіндігін болдырмау және антибиотиктерді төзімділікті дамытпау үшін маңызды. Алайда қатысушылардың 28,2% өздерін жақсы сезінген кезде антибиотиктерді қабылдауды тоқтатамыз деп жауап берді. Бұл қате түсінік. Курстың толық аяқталмауы антибиотиктерге төзімді болып, инфекцияның қайталануын тудыруы мүмкін. Қалдық бактерияларға әкелуі мүмкін. Тұрғындардың 14,7% білмеймін деп жауап берді. Бұл антибиотик курсын толық аяқтау туралы түсініктің жеткіліксіздігін көрсетуі мүмкін. Ұсынылған суретке сәйкес жасына байланысты антибиотикті қашан тоқтату керек көрсеткішін бағалау кезінде статистикалық маңызды айырмашылықтар анықталды. Яғни 25 және 34 жастағы респонденттер антибиотиктерді дәрігер тағайындауы бойынша барлық антибиотиктерді қабылдап болғанда тоқтатамын деп дұрыс жауап берсе, 55-64 жас аралығындағы тұрғындардың 45,8% өздерін жақсы сезінген кезде емдеуді тоқтатамын деді. Және 65 жастан асқан респонденттердің басым көпшілігі 52,6% білмеймін деп жауап берді. Респонденттерге антибиотиктерді қолдану бойынша білімін бағалау үшін екі тұжырымға өз көзқарасын білдіру сұралған болатын. Олардың біріншісі, досыңызға немесе туысыңызға бірдей диагнозды немесе ауруды емдеу үшін қолданған антибиотикті пайдалануға болады ма деген сұраққа 35-44 жас аралығында респонденттердің 29,2% дұрыс деп жауап берді. Ал 55-64 жас аралығында респонденттердің 66,7% қате деп жауап берді. Және 65 жастан асқан қатысушылардың 63,2% білмеймін деп жауап берді. Екінші тұжырым. Дәл осындай белгілері бар аурумен қайта ауырсаңыз, ақырғы рет жақсы көмектескен антибиотикті қайта сатып аласыз ба? Немесе дәрігерден сұрап аласыз ба деген тұжырым болды. 35-44 жас аралығында қатысушылардың 58,3% дұрыс деп ойлайды. Ал 45-54 жас аралығында тұрғындардың 33,3% қате деп есептейді. Және 65 жасқа асқан қатысушылардың 63,2% білмеймін деп жауап берді. Сауалнамада тұрғындарға бірнеше терминдер тізімі берілді және кестеде оның нәтижелері көрсетілген. Қатысқандардың көпшілігі, яғни 65,3% антибиотиктерге төзімділік термині туралы естімегендерін айтты. Сол сияқты көптеген адамдар, яғни 87,2% супербактериялар терминін, 72,8% антимикробты препараттарға төзімділік, және 86,5% антибиотикке төзімділік, 63,7% дәріге төзімділік,
Және 71,8% антибиотике төзімді бактериялар терминдер туралы білмейді. Бұл антибиотике төзімділік мәселесі және оның ықтимал салдар туралы хабардарлықты арттыру қажеттілігін көрсетеді. Бұл терминдермен бұрыннан таныс шағын топ бар. Бұл оларды медициналық мәселелерге немесе осы саладағы білім деңгейіне қызығушылығына байланысты болуы мүмкін. Келесі суреттерде антибиотиктерге төзімділік және микробқа қарсы препараттарға төзімділік терминдерімен респонденттердің білімі арасында байланыс анықталды. Яғни, салыстыру кезінде антибиотиктерге төзімділік терминін 35-44 жас аралығындағы тұрғындардың 54,2% біледі. Ал 55-64 жас аралығындағы тұрғындардың 75% адам бұл терминді естімеген. Микробқа қарсы препараттарға төзімділік термин 55-64 жас аралығындағы тұрғындардың 41,7% білсе, 65 жастан асқан респонденттердің 100% бұл терминді естімеген. Антибиотикке резистенттілік терминін 35-44 жас аралығындағы респонденттердің 25% біледі, ал 65 жастан асқан респонденттердің 100% бұл терминді естімеген. Келесі суреттерде антибиотиктерге төзімділік және микробқа қарсы препараттарға төзімділік терминдерімен респонденттердің білімі арасында статистикалық маңызды байланыс анықталды. Аяқталмаған арнайы орта білімі бар респонденттердің 90,7% антибиотиктерге төзімділік және 95,3% микробқа қарсы препараттарға төзімділік терминін естімеген. Ал керісінше PhD дәрежесі бар респонденттердің 71,4% бұл терминдермен жақсы таныстығын көрсетті. Келесі антибиотикте резистенттілік терминін орта және аяқталмаған арнайы орта білімі бар 90,7% аталмыш терминмен таныс емеспіз деп жауап берсе, PhD дәрежесі бар респонденттердің 71,4% иә естігенбіз деп жауап берді. Дәріге төзімділік терминін аяқталмаған арнайы орта білімі бар респонденттердің 83,7% білмесе, магистр дәрежесі бар 52,8% респонденттер бұл терминмен таныс екендігін көрсетті. Келесі міндет тұрғындардың антибиотиктерді өз бетінше қолданатын жағдайларын анықтау. Тұрғындарға бірнеше аурулар тізімі және жағдайлар тізімі берілген болатын. Яғни, қай жағдайда антибиотиктермен емдеуге болады деген сұрақ ұсынылды. Суретте көріп отырғандарыңыздай, тұрғындардың 57,4% бас ауырғанда, 68,1% диарея кезінде және 91,9% суық тию мен тұмауда антибиотиктерді пайдалануға дайын екендігін көрсетті. Келесі міндет тұрғындардың өзін өзі емдеу тәжірибесінің себептері мен оған әсер ететін факторларын анықтау. Яғни, бұл сауалнама рецепт алмаған 253 тұрғындар арасында жүргізілді. Респонденттердің білімі 61% жоғары білімді, 31% арнайы орта білімді және 8% орта білімді болды. Респонденттердің 82%-ында балалары бар болды. Сұрақ антибиотиктерді алған орнын көрсетіңіз сұрақ қойылған болатын. Және респонденттердің басым көпшілігі, яғни 24,9% антибиотиктерді өткенде ауырғанда дәрігер тағайындаған антибиотикті сатып алған. Одан кейінгі маңызды жауап ауру белгілерін фармацевтке айтып, оның кеңесімен антибиотикті сатып алған. Және үшінші маңызды жауап 20,6% нақты антибиотиктің атын айтып дәріханадан сатып алдым. Антибиотикті не себепті рецептсіз алдыңыз сұрағына респонденттердің жартысына жуығы 47,4% менің ауру белгілерім антибиотиктермен емделуді қажет етті деп жауап берсе, 17,4%-ға осыған ұқсас ауру белгілер кезінде антибиотиктерді қолданғанмын деп жауап қайтарды. Және маңызы бойынша үшінші жауап 13,8% дәрігерге қаралуға уақытым жоқ деп жауап берді. Келесі. Антибиотиктерді сатып алғанда назар аударатын критерийлер мен респонденттердің білімі арасында статистикалық маңызды байланыстар анықталды.
Яғни антибиотиктер сатып алғанда респонденттерден жартысынан көбі 58% қолдану көрсеткіштеріне назар аударатынын айтты. Одан кейін 22% дәрілік түріне мән беретінін мәлімдеді. Антибиотиктер сатып алғанда назар аударатын критерийлер мен респонденттердің білім арасында статистикалық маңызды айырмашылықтар анықталды. Яғни орта, арнайы орта және жоғары білімі бар респонденттердің барлығы бірінші кезекте қолдану көрсеткіштеріне қараса, орта білімі бар 26,3% респонденттер сонымен қатар бағасы арзан антибиотиктерді аламын деп жауап берді. Антибиотикпен емделгенде дәрінің қабылдау мөлшерін қалай анықтайсыз сұрағына сауалнамаға қатысушылардың 43,1% фармацевттен сұрап аламын десе, 27,3% дәрі қорабындағы нұсқаулықтан қараймын деді. Ал 14,6% оның алдында дәрігер тағайындаған доза бойынша қабылдаймын деді. Қуантарлық жайт, респонденттердің 76% әрқашан дәрі нұсқаулығын оқимын деп жауап берді. Келесі сұрақ, бір ауруды емдеу үшін қолданылатын антибиотиктер санын көрсетіңіз болған, және 81% бір антибиотикті пайдаланамын деді. 14% 2, және 5% 3, және одан да көп антибиотикті қолданамын деді. Орта білімі бар тұрғындардың 57,9% 1, 31,6% 2, және 10,5% 3, және одан да көп антибиотиктерді пайдаланатынын көрсетті. Төртінші міндет, үйдегі дәрі қобдишаларында жүйелі қолдануға арналған антибиотиктердің бар жоқтығын зерттеп, олардың жарамдылық мерзімін бағалау болды. Өзін өзі емдеумен айналысатын респонденттерден үй дәрі қобдишаларын көрсетуді сұраған болатынбыз, және 76 отбасының дәрілік қобдишаларын қарап, арнайы антибиотиктер картасына жазбалар жүргіздік. Яғни 76 отбасыда 224 антибиотик анықталды. Ол шамамен алғанда бір отбасыда кем дегенде 3 антибиотик бар екенін көрсетеді. Кестеде дәрі қобдишаларында анықталған барлық антибиотиктер топтары көрсетілген, оның ішінде ең жиі кездесетін антибиотиктер тобы 25,4% пенициллиндер болды, одан кейін 17,9% левомицетиндер тобы, және үшінші 14,7% тетрациклиндер тобы болды. Ең жиі қолданылатын дәрілік форма ол таблеткалар түрінде 45,1%. Жарамдылық мерзімі 19,2%-ында өтіп кеткен. Келесі міндет, тұрғындар арасында антибиотиктерді дұрыс қолдану бойынша практикалық ұсыныстар мен ақпараттық материалдар әзірлеу. Антибиотиктерді ұтымды және дұрыс қолдану туралы ақпараттық материал 2 брошюра әзірленді және Семей қаласының 4 емханасына таратылды. Одан кейін екінші жалпы тәжірибе дәрігерлері алғашқы медико-санитарлық көмек дегендегі денсаулық сақтау менеджерлері сондай ақ магистранттар мен докторанттар үшін амбулаторлық жағдайда микробқа қарсы препараттарды басқару бойынша әдістемелік ұсынымдар әзірленді және 6 емханаға енгізілді. Қазақстан Республикасының денсаулық сақтау министрлігіне жіберілген хаттағы тәжірибелік ұсыныстар ескеріліп, дәрілік заттар айналымы саласындағы нормативтік құқықтық актілерді әзірлеу кезінде қаралатын және ескерілетін болады деген жауап алынды. Сонымен қатар магистратура деңгейінде магистранттарға білім беруде қоғамдық денсаулыққа кіріспе модулінде микробқа қарсы тұрақтылық, жаһандық көпқару құбылыс, дәріге төзімділікпен күресу тақырыбы енгізілді және 2023-2024 оқу жылынан оқытыла басталды. Қорытынды мен тәжірибелік ұсыныстарға тоқталмауға рұқсат етіңіздер, олар аннотацияда берілген. Назарларыңызға рахмет. Рахмет, Назым Серіковна. Ден сұрақты бар ма? Зенішіге. Бұл алдыңыз. Назым Серіковна, рахмет баяндамаңызға. Менде екі сұрақ. Зерттеуде қандай нормативті құқықтық актілер қолданылды? Екінші, сіз ұсынған ақпараттық брошюралар мен әдістемелік ұсыныстар қандай әдәлелді нормативтік құқықтық актілеріне негізделген?
Құрметті Гүлнәр Металлы, сіздің сұрағыңызға жауап беруге рұқсат етіңіз. Диссертация жұмыс ең біріншіден Қазақстан Республикасының үкіметінің ұлт денсаулығы бағдарламасы аясында жүргізілді. Сонымен қатар дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының микробтық қарсы препараттарға төзімділікпен күрес бойынша іс-шараларының жаһандық жоспарларында көрсетілген негізгі көрсеткіштерге байланысты жүргізілді. Ал әдістемелік ұсыныстар ол осы антибиотикте төзімділікпен күрес жөніндегі соңғы зерттеулер мен ұсыныстарға негізделіп жасалды. Гүлнәр, сіз қанаттасыз жауаптарына? Иә, иә, қанаттым. Жақсы, рахмет. Тағы да қандай сұрақтар бар әріптестер? Айдосерік Советханович, пожалуйста. Рахмет. Сізге келесі сұрақтар бар. Біріншісі, сіздің зерттеулеріңізге ұқсас зерттеулер бізде жүргізілді ме? Екінші сұрақ, сіздің зерттеулеріңіздің шектеу деңгейлері болды ма? Келесі сұрақ, сіздің жаңағы дайындаған әдістемелік брошюраларыңыздың тиімділігі қаншалықты болды? Содан кейінгі сұрақ, сіздердің мына тақырыптарыңызда Шығыс Қазақстан облысы деп жазылған, иә? Енді ол жұмыс біз Шығыс Қазақстан облысы мен Абай облысы болып бөлінгенге дейін басталған жұмыс деп түсініп отырмыз, иә? Ендеше Шығыс Қазақстан облысы болатын болса, неге сіздің жаңағы ұсынған актілеріңіз тек қана Абай облысының, қазіргі енді Өскемен орталығы болып тұрған Шығыс Қазақстан облысын қамтымаған, тек қана Абай облысы бойынша жаңағы емдеу мекемелерін қамтыған? И жаңа соңғы сұрақ, дәрілік заттардың ұтымды пайдалануына бағалау жүргізу қағидаларын бекіту туралы заңнаманы қарастырдыңыздар ма осы диссертациялық жұмыс жазған кезде? Арнайы приказ бар, иә? Сол заңнама қарастырылды ма? Рахмет. Құрметті Айдос Советханович, сіздің сұрағыңызға жауап беруге рұқсат етіңіз. Біздің елімізде бұғанға дейін екі зерттеу жүргізілген. Ол біріншісі 2018 жылы Алматы қаласында 521 респондент арасында жүргізілген, бірақ ол дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының басқа сауалнамасы бойынша. Одан кейін екінші осыған ұқсас зерттеу 2019 жылы Нұр Сұлтан қаласында жүргізілген, оған 604 респондент қатысқан. Бірақ бұл жерде де біздің сауалнама қолданылған жоқ, яғни басқа сауал бойынша жүргізілген. Біздің өңірде, яғни Шығыс Қазақстан облысында бұл зерттеу, осындай зерттеу алғаш рет жүргізілді. Зерттеуімізде шектеулер бар, иә, ең біріншіден бұл жаңағы зерттеу дизайнында, яғни біздің зерттеу тек қана көлденең зерттеу болды. Сонымен қатар әдістемелік брошюраның тиімділігі қандай болды деген сұраққа, тиімділігін, яғни біз тек қана ол брошюраны таратып болған жоқпыз, сонымен қатар сол жердегі қабылдауға келген науқастарға кішігірім лекциялар өткіздік. Яғни бір келісім бойынша жаңағы бір жерге отырғызып, сол жерде кішігірім түсіндірме жұмыстарын жүргіздік. Иә, біздің зерттеу негізі Шығыс Қазақстан облысы мысалында деп атап тұр. Себебі 2020 жылы бөлінбеген болатын біздің облыстарымыз. Және келесі сұрақ, неге осы Абай облысында ғана енгізілді деген сұрағыңызға. Енді біз бірінші біздің брошюралардың тиімділігін бағалау үшін пилотты түрде осы Абай облысына енгізіп көрдік. Әрі де біз жалғастырамыз деген ойдамыз. Және дәрілік препараттар туралы бақылау заңын біз қарастырдық. Және жаңағы сауалнама нәтижелеріне байланысты 35,1% рецептсіз алғанына қарағанда бұл заңнама кішкене жұмыс істемейтінін көрсетіп тұрғандықтан біз осы ұсыныстарымызды денсаулық сақтау министрлігіне жібердік. Айдос Айтханович, жауаптарына қанағаттанасыз? Иә, рахмет, қанағаттанамын. Жақсы, тағы да сұрақтар болады әріптестер? Можно?
Жасы. Сұрақ қойуға. Бұлама сұрақ қойуға. Людмила Сергеевна, боласыз, жасы. Да, Назым Серікқанымна. Менде Людмила Сергеевна, дауысыңыз дұрыс естілмей тұр. Назым Серікқанымна, менде сізге екі сұрағым бар. Бірінші сұрақ. Естіліп тұр ма дауысым? Антибиотиктерге төзімділікпен күресті басқа елдердің тәжірибесі қандай? Ол бірінші сұрақ. Екінші сұрақ. Тұрғындардың жас және білімі бойынша қай категориясында ақпараттану деңгейі төмен болды? Рахмет. Құрметті Людмила Сергеевна, сіздің сұрағыңызға жауап беруге рұқсат етіңіз. Иә, біз әдебиетке шолу жүргізу кезінде жаңағы басқа елдердегі іс-шаралармен таныстық. Және айта кететін жайт, дамыған елдерде бұл антибиотикке төзімділік көрсеткіші төмендеуге болады. Себебі заңнама өте қатал. Ешқай дәріханадан адамдар антибиотикті рецептсіз сатып ала алмайды. Сонымен қатар инфекциялық бақылау саясаты өте жақсы дамыған. Басқа елдерде әртүрлі бағдарламалар қолданылады. Соған байланысты жұмыстар жүргізіледі. Сонымен қатар дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы да жыл сайын дүниежүзілік антибиотиктерге пайдалану бойынша ақпараттану апталарын өткізеді. Сол жерде көптеген жаңағы медициналық білімі жоқ тұрғындарға ақпараттарын беріп отырады. Екінші сұрақ, иә, жас бойынша айырмашылықтар анықталды. Біздің байқағанымыз бойынша 2 жастағы адамдардың ақпараттануы басқаларына қарағанда төмендеу болды. Яғни көбі жаңағы антибиотикке төзімділік, дәрілерге төзімділік, антибиотикке резистенттілік терминдерін білмейтіндігін жауап берді. Рахмет. Сұрақ қоюға болады ма? Людмила Сергеевна, сіз қанағаттансыз жауаптарына? Иә, рахмет, рахмет, иә. Жақсы, рахмет. Тағы да қандай сұрақтарыңыз бар? Менде сұрақ бар. Құрметті. Айна Дәулетовна, жақсы, сізге сөз. Құрметті докторант, айтыңызшы, осы біздің елімізде сонымен антибиотикті дұрыс пайдаланбауға негізгі әсер ететін қандай факторлар? Үш себебін айтыңызшы. Сосын екінші сұрақ. Жаңа айттыңыз ғой, қалада, ауылда, жалпы қала мен ауылдағы осы антибиотиктарды дұрыс пайдаланбаудың айырмашылықтары қандай? Қандай айырмашылық және қаладағы соған әсер ететін себептер қандай және ауылда қандай себептер әсер етеді факторлар? Құрметті Айнұр Бағдәулетқызы, сіздің сұрағыңызға жауап беруге рұқсат етіңіз. Негізгі тұрғындардың антибиотиктерді дұрыс қолданбаудың факторлары ретінде біздің зерттеуімізде жаңағы статистикалық айырмашылықтары анықталды. Яғни ең бірінші ол жаңағы тұрғындардың жасы, яғни 2 жастағы адамдардың кішкене ақпараттану төмен. Одан кейінгі фактор ол жаңағы білімі, яғни орта және арнайы орта білімі бар тұрғындар арасында ақпараттану деңгейі төмендеу болды. Келесі сұрағыңыз, қала мен ауыл тұрғындары арасында айырмашылықтар болды ма деген сұрағыңызға ешқандай статистикалық маңызды айырмашылықтар біз анықтай алмадық. Яғни бірдей деңгейде жауап берді. Айнұр Бақырбекқызы, сіз қанағаттансыз жауабына? Иә, тағы да бір сұрақ. Онда ауылдағы мысалы ауыл жағдайында жаңа сіз айттыңыз ғой, білімі төмен тұрғындарда мүмкін жаңа дұрыс пайдаланбау кездеседі деп. Сонда да яғни бірдей болды деп тұрсыз, иә? Қала мен ауыл тұрғындары. Иә, яғни статистикалық маңызды айтарлықтай айырмашылықтар болған жоқ. Яғни ақпараттану деңгейі ауылда қала тұрғындарына да бірдей деп айтуға болады. Жақсы, рахмет. Қызы қанаттасы жауаптарына? Иә. Жақсы, рахмет. Тағы да қандай сұрақтарыңыз бар? Сәлеметсіздер ме? Мен Алтын Муафиковна Рингазина, профессор Алматы менеджмент университеті. Алтын Муафиковна, сізге сөз, жақсы.
Я, рахмет, Назым Сирикановна, жұмысыңыз көрсеткеніңізге бізге. Енді менде бірнеше сұрақ бар сізге анықтау үшін. Бірінші сұрақ, зерттеудегі таңдама жинақ көлемі қалай есептелді? Ол бірінші сұрақ, статистика бойынша. Екінші сұрақ, сауалнаманы қанша уақытта жүргіздіңіз? И үшінші сұрақ, қандай сізде шектеулер бар? Какие были ограничения? Пожалуйста. Құрметті Алтын Фиковна, сіздің сұрағыңызға жауап беруге рұқсат етіңіз. Біздің зерттеуіміздің таңдама көлемі ол Брикстон Хелл Сампл калькулятор арқылы есептелді. Іріктеудің ең аз саны 683 адамды құрады, бірақ біздің зерттеуімізге 727 адам қатысты. Біз жүйелі кездейсоқ іріктеу әдісін қолдан отырып, аймақтық амбулаторлық емханалық мекемелерге барған және сол науқастармен еріп жүретін адамдар ретінде арасында сауалнама жүргіздік. Зерттеу жүргізілген уақыт 2021 жылдың қазаны мен 2022 жылдың ақпаны аралығында жүргізілді. Біздің зерттеуімізде бірнеше жаңа шектеулер бар. Ең біріншісі ол зерттеу дизайны көлденең зерттеу болды. Және осы Шығыс Қазақстан облысы аумағының тұрғындары арасында ғана жүргізілді. Рахмет. Алтын офисі жауаптарды қанатасы? Иә, рахмет. Жақсы, рахмет сізге. Тағы да сұрақтарыңыз бар? Менде де бір-екі сұрақ бар. Назым Серікханова. Бірінші сұрақ, сіз ана бағана презентацияңызда кеңес алмаған антибиотиктерді өздері қолданған науқастар бар екен, 35% құрайды екен. Осы науқастардың әлеуметтік статусы қандай екен? Бірінші сұрақ. Екінші, және антибиотиктерді жеке үй жағдайында қолданылған науқас арасындағы диагноз бойынша қызылша деген пункт болды, қызылша. Осы қызылша кезінде антибиотиктерді қолдану жеке дара рецепт салынған ба, немесе дәрігердің бақылауында жүргізілген бе? Осы бір екі сұрақ. Рахмет. Құрметті Толқын Апысбайыш, сұрағыңызға жауап беруге рұқсат етіңіз. Біздің жаңағы өзін емдеумен айналысқан тұрғындар арасында жүргізген сауалнамада өкінішке орай әлеуметтік статусы деген сұрақ болған жоқ, тек қана білімі деген сұрақ болды. Яғни білімі бойынша, қазір атап кетейін, 61% жоғары білімді тұрғындар, 31% арнайы орта білімі бар, және 8%-ында орта білімі бар тұрғындар болды. Және 82%-ында балалары болды. Біз осы сұрақтарды ғана қойдық. Одан кейін келесі сұрақ, ол қызылша кезінде біз рецепт алдыңыз ба деген жеке сұрақ болған жоқ. Біз тек қана бірнеше аурулар мен жағдайлар тізімін бердік. Яғни сіздің ойыңызша қай ауруды антибиотикпен емдеуге болады деп қойылды сұрақ. Және ол кезде тұрғындардың қызылшада 32,1% антибиотиктермен емдеу керек деп есептейтіні анықталды. Жақсы, рахмет. Тағы да сұрақтарыңыз бар ма? Сұрақ болмаса, келесі этапқа көшейік. Ғылыми кеңесші пікірін білдіру үшін сөз медицина ғылымдарының кандидаты, қалымдасқан профессор, Семей медицина университетінің қоғамдық денсаулық кафедрасының меңгерушісі Хисметова Зайтуна Абылқасымовнаға беріледі. Сәлеметсіздер ме? 8-101 қоғамдық денсаулық сақтау мамандығы бойынша философия докторы PhD дәрежесін ізденуге ұсынылған Искакова Назым Серікхановнаның тұрғындардың антибактериалды препараттарды дұрыс қолдану мәселелері бойынша ақпараттануын бағалау Шығыс Қазақстан облысы мысалында тақырыбындағы диссертациялық жұмысына ғылыми жетекшісінің пікірі.
Назым Искакованың философия докторы PhD дәрежесін алу үшін дайындалған диссертациялық жұмысы тұрғындардың антибактериалды препараттарды дұрыс қолдану мәселелері бойынша ақпараттануын бағалауға арналған. Денсаулық сақтау мекемелеріндегі денсаулық сақтау мен байланысты инфекциялардың 25%-дан астамы антибиотиктерге төзімді бактериалдан тұйымдалды. Бұл жағда 2050 жылға қарай 10 миллион өлімге әкелуі мүмкін. Осы тұрғыдан алғанда аталмыш жұмыстың тақырыбы өзекті болып табылады. Докторант, ғылыми жұмысты жазу барысында зерттеу бағдарламаның құру көлімін таңдау, оның барлық кезеңдерінде зерттеу жүргізудің ұйымдастыру және статистикалық бағдарламаны таңдау, деректі өндеу мен зерттеу нәтижелерін түсіндіру, диссертацияны жазу, қорғауға ұсынылатын негізгі қағидаларды тұжырымдау, қорытындылар мен ұсыныстарды жеке орындады. Алынған зерттеу нәтижелері негізінде докторант тұрғындардың антибактериалды препараттарды қолдану бойынша ақпараттандыруды жақсарту жолдарын әзірледі және оны тәжірибеге енгізу бойынша ұсыныстар жасады. Докторанттың ғылыми жұмысы шеңберінде ұсынылған нәтижелердің ғылыми жаңалығы бар және қоғамдық денсаулық және денсаулық сақтау саласында ғылыми бағыттың дамуына үлес қосады. Жоғарыда айтылғандарды қорытындылай келе, докторант Назым Искакованың зерттеудің барлық міндеттерін орындалғанын, қажетті практикалық дағдыларды ігіргенін атап өткім келеді. Ғылыми жұмыс философия докторы дәрежесін алу үшін диссертация қойылатын талаптарға сәйкес келеді. Ал диссертант 8-101 қоғамдық денсаулық сақтау мамандығы бойынша философия докторы PhD дәрежесін алуға лайықты. Ғылыми кеңесшісі медицина ғылыми кандидаты қауымдастырылған профессор Семей медицина университетінің қоғамдық денсаулық кафедрасының меңгерушісі Хисметова Затина Абдулқасымова. Назарларыңызға рахмет. Абдулқасымова, пікіріңізге. Ғылыми кеңесші пікірін білдіру үшін сөз PhD қауымдастырған профессор Әл-Фараби атындағы ұлттық университетінің эпидемиология, биостатистика және дәлелді медицина кафедрасының профессорының міндетін атқарушы Лужкова Наталья Егоровна беріледі. Рахмет сізге. Құрметті әріптестер, құрметті достар. Очень рада всех видеть. И мои искренние поздравления с замечательным и замечательной организацией диссертационного совета. Это большая честь для нас иметь возможность нашему докторанту защищаться в родных стенах. Я бы хотела, с вашего разрешения, глубокоуважаемый председатель, сделать отзыв на работу докторанта Назым Искакову. В целом, я бы не хотела дублировать много информации, чтобы не занимать время, но сказать больше о работе самого докторанта. Назым, безусловно, профессиональный ученый, она много времени посвятила самостоятельной работе, успешно опубликовалась в журнале первого кварцеля, который индексируется в Scopus с 87-м процентилем, показала навык усиленной самостоятельной работы в сборе данных, в анализе данных, в подготовке статьи. Это тот докторант, который практически очень много шагов выполнил под руководством, но и при этом очень самостоятельно действует. Очень, очень отрадно работать с такими учениками. По моему мнению, докторант заслуживает присвоения степени доктора философии как степени профессионального ученого с учетом проявленных навыков, с учетом новизны исследования. На сегодняшний день у нас действует коллаборация между университетами, и мы также договариваемся о коллаборации с международным консорциумом по рациональному применению антибактериальных средств.
В связи с этим данная работа является очень перспективной, и мы будем делать дальнейшие шаги в расширении этой работы на страны Центральной Азии и на мировой масштаб. Да, действительно, много исследований ведется в этом направлении, но исследование, проведенное Назым Сарикановной, оно является уникальным. Данная работа с моей стороны, со стороны как научного руководителя, полностью позитивно оценивается, и я ходатайствую о присвоении ученой степени доктора философии. Благодарю за внимание. Рахмет, Наталья Егоровна, пікіріңізге. Шетелдік ғылыми кеңесшісінің пікірін білдіру үшін сөз PhD, MD, доцент, медицинаның халықаралық жоғары мектебінің қоғам денсаулық кафедрасы меңгерушісі Жусупов Кенеш Ускынбаевичке береді. Доброе утро, добрый день, уважаемые члены Диссовета, глубоко уважаемый председатель Диссовета. Позвольте в первую очередь вас всех поздравить с наступающим Новым годом и лично Назым Сарикановну за, я думаю, что защита состоялась, она успешная, сделала себе хороший подарок перед Новым годом. И позвольте мне зачитать отзыв зарубежного научного консультанта на диссертационную работу Искаковой Назым Сарикановны на тему оценки информированности населения по вопросам правильного применения антибактериальных препаратов на примере Восточно-Казахстанской области, представленный на соискании ученой степени доктора философии по специальности общественное здравоохранение. Диссертация Искаковой Назым Сарикановны, представленная на соискании ученой степени доктора PhD, представляет собой актуальное научное исследование, посвященное оценке информированности населения по вопросам правильного применения антибактериальных препаратов. Выбранная диссертантом тема является одним из актуальных проблем здравоохранения сегодня, так как увеличивается рост устойчивости к антибиотикам и снижение темпов разработки новых антибиотиков в борьбе с этой проблемой создали серьезные проблемы для специалистов, медработников и населения, определяющих политику здравоохранения во всем мире. В рамках исследования оценены знания, отношения и практика применения антибиотиков среди населения, выявлены состояния заболеваний, при которых население будет применять антибиотики, применяют антибиотики, выявлены причины и факторы, которые влияют на практику самолечения антибиотиками. Изучено наличие антибиотиков для системного применения в домашних аптечках и оценены их срок годности. Содержание диссертации соответствует теме. Диссертационная работа включает введение, цель. В общем, по структуре оно замечательное, как диссертация. Следует отметить, что выдвинутые научные положения и результаты логично связаны между собой в общих рамках диссертационного исследования. И каждая задача отражена в выводах диссертации, что определяет внутреннюю согласованность и целостность работы. Полученные результаты статистически значимы. Объем выборки достаточен. Глубина исследования позволила получить достоверные результаты. Выводы и заключения, которые сформулировала Назым Сарикановна, являются обоснованными и достоверными. Использованные методические приемы современные и правильные. Диссертационная работа Искаковой Назым Сарикановны является законченным научным исследованием и представляет собой квалифицированный научный труд, который по поставленной цели, задачам, объему, методам исследования, научной новизне, практической значимости соответствует требованиям, предъявляемым диссертациям на соискании ученой степени доктора философии
по специальности общественное здравоохранение. Представленная диссертация является законченной научной работой, содержит достаточную совокупность научных результатов и может быть допущена к официальной защите. И я бы хотел выразить большую благодарность Назым за то, что она позволила мне быть научным консультантом зарубежным. Как научный работник она высокопрофессиональный, очень дисциплинированный, целеустремленный работник. И я ее поздравляю, Назым Сенеканов. Спасибо всем за внимание. Рахмет, құрметті кеңесші Оскамбаевич, пікіріңізге. Пікірлер бойынша қандай ұсыныстарыңыз бар? Ұсыныстар болмаса, барлық пікірлерді ізденушінің жекесіне тіркеу туралы ұсынысы отыр. Ұсыныс қабылданады. Сенатке жұмысты талқылауға көшеміз. Сөз ресми рецензент, медицина ғылымдарының кандидаты, қауымдастығын профессор, Мұрат Оспан атындағы Батыс Қазақстан медицина университетінің қоғам денсаулық және денсаулық сақтау кафедрасының меңгерушісі Ермұханова Людмила Сергеевна берген. Құрметті диссертациялық кеңестің төрағасы және мүшелері, менің лицензиямды оқуға рұқсат етіңіздер. 8D101 қоғамдық денсаулық сақтау мамандығы бойынша философия докторы PhD дәрежесін алу үшін дайындалған философия докторы PhD дәрежесін ізденуге ұсынылған Искакова Назым Серикановнаның тұрғындардың антибактериалды препараттарды дұрыс қолдану мәселелері бойынша ақпараттануының бағалау Шығыс Қазақстан облысы мысалында тақырыбындағы диссертациялық жұмысына ресми рецензенттің жазба бірінші диссертация тақырыбының бекіту күн сәйкестігі. Кешіріңіз, Гүлмен Сергеев, сіздің дауысыңыз дұрыс естілмей тұр. Естілмей тұр ма? Ауа, жақа, енді естілді жасы. Ғылымның даму бағыттарына және немесе мемлекеттік бағдарламалы тақырыбымен бағыты дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының микробқа қарсы препараттарға төзімділікпен күрес бойынша іс-шаралардың жаһандық жоспарының басым бағыттарына сәйкес орындалған. Ғылымға маңыздылығы. Диссертациялық зерттеу жұмысы ғылымға елеулі үлес қосады. Докторант Искакованың ұсынған диссертациялық зерттеу жұмысы маңыздылығын толық ашуымен ерекшеленеді. Талаптарға сәйкес докторант зерттеу барысында алынған деректерді талдап, маңызды нәтижелерді анықтады. Антибиотиктерді ұтымды және дұрыс қолдану туралы ақпараттық материал әзірленді және қажетті мекемелерге таратылған. Жалпы тәжірибе дәрігерлері алғашқы медико-санитарлық көмек деңгейіндегі денсаулық сақтау менеджерлері сондай-ақ магистранттар мен докторанттар үшін амбулаторлық жағдайда микробқа қарсы препараттарды басқару бойынша әдістемелік ұсынымдар әзірленген. Erasmus Plus бағдарламасы бойынша Harmony жабысы аясында магистратура деңгейінде қоғамдық денсаулыққа кіріспе модуліне микробқа қарсы тұрақтылық, жаһандық көп қырлы құбылыс, дәріге төзімділікпен күресу тақырыбы енгізілген. Қазақстан Республика денсаулық сақтау министрлігінің ғылым және адами ресурстар департаменті және дәрі-дәрмек саясаты департамент не антибиотиктерді сатудағы бақылауды күшейтуге және оларды сатып алу кезінде дәрігердің міндетті түрде рецепті талап ету бойынша хат жолданған. Өзі жазу деңгейі, диссертациялық жұмыс дәстүрлі стилде жоғары деңгейде жазылған. Зерттеу бағытын айқындау, зерттеу бағдарламасын құру, көлемін таңдау, оның барлық кезеңдерінде зерттеу жүргізуді ұйымдастыру және статистикалық бағдарламаны таңдау, деректерді өңдеу мен зерттеу нәтижелерін түсіндіру, талқылау, диссертацияны жазу, қорғауға ұсынылатын негізгі қағидаларды тұжырымдау, қорытындылар мен ұсыныстар докторант Искакованың өз бетінше жазылған. Диссертация өзектілігінің негіздемесі. Зерттеу тақырыбының өзектілігі зерттеумен және жұмыс
саласындағы рецензияланған әдебиеттердің көлімінен расталады. Диссертациялық жұмыстың әдебиеттік шолуында және кіріспе бөлімінде өзектілігі негізделген. Бүгінгі таңда тұрғындар арасында антибиотиктермен өзінің өзі емдеу тәжірибесін кең таралуы, антибиотиктер және антибиотиктерге төзімділік туралы ақпараттану деңгейін төмендегі қоғамдық денсаулық сақтау саласы үшін өзектілігі жоғары мәселе болып саналады. Диссертация мазмұны, диссертация тақырыбын айқындайды. Диссертациялық жұмысының мазмұны оның тақырыбымен және мақсатымен айқындалады. Зерттеу міндеттерін орындау, нәтижелерді ғылыми түсіндіру, қорытындылар мен әзірленген ұсыныстар процесінде толық ашылады. Диссертация мазмұнындағы әрбір тараудың аты, ондағы тараушылардың ішкі мазмұны, диссертацияның тақырыбына сай құрылғандығын, жұмыс мазмұнының айқындалуын дәлелдеді. Мақсаты мен міндеттері диссертация тақырыбына сәйкес келеді. Қойылған мақсатқа жету үшін бірнеше міндет қалыптастырылды. Оларды шешу үшін зерттеу объектілері әдіснамалық тұрғындар дұрыс таңдалды. Таңдаған диссертациялық жұмыстың құрылымы зерттеудің мақсаттары мен міндеттері қол жеткізуге мүмкіндік берді. Талаптарға сәйкес докторант зерттеудің мақсаттары мен міндеттері жауап беретін бір қатар нәтижелерді қалыптастырды. Диссертацияның барлық бөлімдері логикалық түрде өзара байланысты, қағидалары негізделген және диссертацияның бөлімдеріне сәйкес келеді. Диссертацияның тараулары және олардың ішкі мазмұны негізделген тараушылары өзара логикалық бір тұтастыққа негізделіп толық байланысқан. Зерттеу жұмысының құрылымындағы әр бөлім бір-бірімен логикалық жағынан өзара үйлесімді түрде байланыса отырып, көтерілген мәселені әр бөлім сайын бірінен кейін бір орында түрде өр беті отырып жазылған. Бұл дегеніміз зерттеу жұмысында ой шашыраңқылығы жоқ. Логикалық бірлік деген сақтағандығын аңғартады. Искакованың диссертациялық зерттеу барысында алынған ғылыми нәтижелер логикалық тұрғындан дәйекті ғылыми негізделген және сыни талдау бар деп сипатталады. Зерттеу нәтижелері мен қорытындылары отандық және шетел әдебиеттер көздерінен өз зерттеулерінің деректерін сыни талдау нәтижесінде алынды. Ғылыми жаңашылдық принципі естіліп жатыр ма енді? Негізгі ғылыми нәтижелер мен диссертация қағидалары жаңа болып табылады. Ол медициналық білімі жоқ ересек тұрғындардың антибиотиктер және оларға төзімділік бойынша білімін қатынасын және қолдану тәжірибесін бағалаумен байланысты. Сонымен қатар алғашқы медика санитарлық көмек деңгейі дәрігерлерге, магистранттар мен докторанттарға арналған амбулаторлық жағдайда микробқа қарсы препараттарды басқару атты әдістемелік ұсынымдар мен республиканың авторлық құқық объектісіне құқықтарды мемлекеттік тіркеу туралы куәліктермен сондай-ақ зерттеу нәтижелерін енгізу актілермен расталады. Негізгі нәтижелер мен қағидалардың барлығы отандық қоғамдық денсаулық сақтау саласындағы алғашқы рет анықталғандықтан жұмысты толығымен және деп бағалаймын. Диссертацияның қорытындылары жаңа болып табылады. Зерттеу нәтижелері бойынша докторант зерттеудің мақсаты мен міндеттеріне толық сәйкес келетін ғылыми негізделген қорытындылар тұжырымдады. Жұмыс қорытындылары ғылыми теориялық дәлелдерге, тәжірибелік нәтижелерге, статистикалық көрсеткіштерге негізделген келтірілген қорытындылары толығымен жаңа екенін көрсетеді. Технологиялық және басқару шешімдері жаңа
және толық негізделген және Қазақстан Республикасының авторлық құқық объектісіне құқықтарды мемлекеттік тіркеу туралы алынған куәліктер енгізу актілері және әзірленген әдістемелік ұсыныстармен дәлелденген. Негізгі қорытындылардың негізділігі, алынған нәтижелердің сенімділігі, талданған материалдың үлкен көлемімен зерттеу және статистикалық өңдеу әдістерімен расталады. Докторанттың қорғауға шығарылған ғылыми жаңалығы тұжырымдарымен қорытындылардың дұрыстығына күмән келтірмейді. Әр қағидат бойынша келесі сұрақтарға қорғау шығарылған негізгі қағидаттар. Диссертация материалдары бойынша 10 ғылыми жұмыс жарыққа шықты. Оның ішінде 4 мақала Қазақстан Республика Білім және ғылым министрлігі, Білім және ғылым саласындағы бақылау комитеті ұсынған журналдарда. 5 тезис халықаралық және республикалық ғылыми тәжірибелік конференциялар материалдарында және 1 мақала Scopus Web of Science базаларында индекс телететін журналында жарияланды. 2 авторлық құқық объектісіне құқықтық мемлекеттік тіркеу куәлігі алынды. Әдістеменің таңдау негізділігін деректерді жинау мен статистикалық өңдеудің қолайлы әдістері қолданылған. Зерттеу хаттамасы жұмысты жоспарлау кезінде жергілік этикалық комитеттің 10 пікірімен қаралды. Диссертанттың зерттеу жұмысында жасаған талдаулары, қорытындылары, дәйектері принциппен негізделіп, нақты статистикалық талдаулар мен зерттеу материалдарды арқылы әдіснамасы нақты көрсетілген. Ретроспективті және көлденең зерттеу әдістері қолданылған, сонымен қатар зерттеу мақсаты мен міндеттерін жету үшін ақпараттық анализ жасалған. Искакованың диссертациялық жұмысында ұсынылған нәтижелер ізденуші алға қойған мақсаттарға ұсынылған ғылыми зерттеу әдістерін қолдану арқылы алынды. Статистикалық мәліметтерді өңдеу үшін қазіргі заманғы компьютерлік технологияларды қолдану арқылы жүзеге асырылды. Яғни SPSS 26 бағдарласы мен Statex 3.1 қолданылды. Деректерді интерпретациялық толық түсінікті жазылған. Диссертациялық жұмыстың негізгі ережелер мен тұжырымдары дәлелденген және жүргізілген зерттеу нәтижелерімен расталған. Әдебиеттерді шолу және нәтижелерді талқылау тиісті және сенімді ғылыми әдебиеттерге сілтемелермен расталады. Диссертацияның кіріспе бөлімінде, әдеби шолу бөлімінде, қорытынды бөлімінде тиісті әдеби көздерге сілтемелер берілген. Әдебиет шолуында әдебиет көздерінің жеткілікті санына сілтемелер бар. Библиографиялық көрсеткіш 123 отандық және алыс жақын шетел авторларының ғылыми еңбектері тізімен тұрады. Оның ішінде 117 әдебиет ағылшын тілінде. Аталмыш деректер бойынша әдебиеттер тізімі толығымен жеткілікті деп бағаланады. Диссертацияның қоғамды денсаулық сақтау ғылымы үшін теориялық маңызы жоғары. Диссертацияның теориялық маңызы Семей медицина университетінің ғылыми кеңесінде бекітілген әдістемелік ұсыныстардың облыстың емханаларында енгізілген енгізу актілерімен расталады. Маңызы бар және денсаулық сақтау ұйымдары тәжірибе тұрғындарға арналған ақпараттық материалдар болады. Бұл аталғандардың дәрігерлердің күнделікті жұмысында көмекші құрал ретінде маңыздылығы жоғары. Тәжірибе бойынша ұсынылған ұсыныстар толығымен жаңа деп бағаланады. Назым Сериковна Искакованың тұрғындардың антибиотик
бактериалды препаратты дұрыс қолдану мәселелері бойынша ақпараттану, бағалау Шығыс Қазақстан облысы мысалында тақырыбындағы диссертациялық жұмыс өзектілігі бойынша маңызды ғылыми нәтижелері бар толығымен аяқталған зерттеу жұмысы болып табылады. Жоғары академиялық сауаттылықпен қазақ тілінде жазылған жазу стилі ғылыми әрі түсінікті ғылыми әдепке жүгіне отырып жұмысты ғылыми техника рәсімделген. Бұл академиялық жазу сапасының жоғары эфирдігін көрсетеді. Рецензиялау барысында принципиалды кемшіліктер болған диссертациялық жұмыстың маңызды ғылыми нәтижелері Қазақстан Республика білім және ғылым саласындағы сапаны қамтамасыз беру ережелерінің талаптарына сәйкес орындалғандықтан 8-101-11 қоғамдық денсаулық сақтау мамандығы бойынша философия докторы дәрежесін алуға лайықты деп санаймын. Ресми рецензент Марат Оспанов атындағы Батыс Қазақстан медициналық университет қоғамдық денсаулық және денсаулық сақтау кафедрасының жетекшісі, медициналық ғылыми кандидаты қауымдастырылған профессор Ермұханова Людмила Сергеевна. Рахмет. Рахмет, құрметті Людмила Сергеевна, пікіріңізге. Назым Серікханова, сіз ресми ресми сұрақтарына жауап беру үшін сізге сөз береді. Құрметті Людмила Сергеевна, сұрақтарыңызға жауап беруге дайынмын. Назымбек қана, рецензияда көрсетілген ескертулер болса, соған жауап. Егер болмаса, болмайды. Құрметті Людмила Сергеевна, сіздің рецензияңызға алғысымды білдіремін. Және сіз сияқты жоғары қоғамдық денсаулық саласындағы жоғары маманның рецензиясын алуға мүмкіндік берген үшін зор алғысымды білдіремін. Жасым, құрметті Людмила Сергеевна, ізденуші жауабына қанағаттанасыз ба? Мен қанағаттанамын. Қанағаттанамын. Рахмет. Рахмет сізге. Сөз ресми рецензент медицина ғылымдарының кандидаты, қауымдастығының профессор, Асенжеров атындағы Қазақ ұлттық медицина университеті қоғамдық денсаулық кафедрасының профессоры Айымбетова Гүлшара Ерқызына беріледі. Ой, 8D-101-01 қоғамдық денсаулық сақтау мамандығы бойынша философия докторы дәрежесін алу үшін дайындалған Искакова Назым Серіковнаның тұрғындардың антибактериалды препараттарды дұрыс қолдану мәселелері бойынша ақпараттануын бағалау Шығыс Қазақстан облысы мысалында тақырыбындағы диссертациялық жұмысына ресми рецензенттің жазба пікірі. Бірінші, диссертация тақырыбының ғылымның даму бағыттарына және немесе мемлекеттік бағдарламаларға сәйкес болуы. Диссертациялық жұмысы Қазақстан Республикасының 2021 жылғы 12 қазандағы 825 қаулысымен бекітілген дені сау ұлт әрбір азамат үшін сапалы және қол жетімді денсаулық сақтау ұлттық жобасы аясында жүзеге асырылды. Осыдан іздену үшін зерттеу тақырыбы мемлекеттік жобамен сабақтастықта екен аңғару болады. Ғылыми маңыздылығы жұмыс ғылымға елеулі үлесін қосады.
ал оның маңыздылығы ашылған. Искакова Назым Сериковнаның аяқталған диссертациялық жұмысы қоғамдық денсаулық сақтауға елеу үлес қосады. Жалпыға қол жетімді антибиотиктегі төзімділікті даму олардың ұтымсыз қолданудың тікелей салдары болып табылады. Диссертациялық жұмыста оның маңыздылығы ашылып, талдаулар жасау арқылы ғылыми негізделген. Өзі жазу принципі. Жоғары автор әдеби дәректерде дербес талдау жүргізді, диссертациялық жұмыстың мақсаты мен міндеттерді тұжырымдады. Ішкі бірлік принципі. Диссертация өзектілігін негізделген. Зерттеудің өзектілігі әдеби деректерде талда үрдісінде негізілденген. Зерттеу тұрғындардың антибиотиктерге қатысы білімін, көзқарасын және қолдану тәжірибесін бағалауға негізделген. Диссертация мазмұны диссертация тақырыбын айқындайды. Диссертациялық жұмыс мазмұны диссертация тақырыбына толық сәйкес келетін ғылыми зерттеудің идеясы мен процесс көрсетісінің аяқталған жұмыс. Қойған міндеттерді шешу, алынған мәліметтерді дұрыс статистикалық өңдеу негізделген нәтижелерге қол жеткізуге мүмкіндік берді. Оның негізінде қорытындылар мен тәжірибелік ұсыныстар өңделді. Ресми қорғауға ұсынылған жұмыстық ғылыми жаңалығы, тәжірибелік маңыздылығы және негізгі идеясы күмән тудырмайды. Мақсаты мен міндеттер диссертация тақырыбына сәйкес келеді. Диссертация тақырыбына сәйкес зерттеу мақсаты құрыстырылған. Осы мақсатқа жету үшін міндеттер құрыстырылды. Оны шешу үшін зерттеу объектілері әдістемелік тұрғыдан дұрыс таңдалған және алынған мәліметтер статистикалық өңделген. Диссертацияның барлық бөлімдері мен құрылысы логикалық байланысқан, толық байланысқан. Ресми тілде баяндалған мәтін бір тұтастық сақтай отырып, дұрыс құрымдалған. Бөлімдер мазмұны қарай ретімен орналасқан. Диссертацияның барлық бөлімдері мен құрылысы бір-бірімен логикалық тұрғыда толық байланысқан. Автор ұсынған жаңа шешімдер дәлелденіп, бұрыннан белгілі шешімдер салыстырылып бағаланған. Сыны талдау бар. Автор ұсынған шешімдер нақты материалмен дәлелденді. Зерттеу нәтижелер басқа авторлардың ерте жарияланған еңбектері тұрғысынан қарастырылды. Осының негізінде өзіндік шешімдер кешені тұжырымдалды. Ғылыми жаңалық принципі. Ғылыми нәтижелер мен қағидаттар жаңа болып табыла ма? Толығымен жаңа. Негізгі ғылыми нәтижелер мен диссертация қағидаттары жаңа болып табылады. Және еліміздің қоғамдық денсаулық сақтау саласына қосылған жаңалыш жұмыс деп бағалаймын. Диссертацияның қорытындылары жаңа болып табыла ма? Толығымен жаңа. Алынған нәтижелер негізде жасалған тұжырымдар жаңа. Теориялық және практикалық маңызы бар. Техникалық, технологиялық, экономикалық немесе басқару шешімді жаңа және негізделген бе толығымен жаңа. Автор пайдаланған техникалық және технологиялық шешімдер жаңа болып табылады. Бұл туралы енгізу актілермен авторлық құқықпен қорғалатын объектілерге құқықтардың мемлекеттік тізіміне енгізу туралы кәуліктер растайды. Негізгі қорытыландың негіздері.
барлык кортылын ғылыми тұрғындар қарағанда ауықтымен дәлелденген негізділген. Барлық негізі тұрғындар зерттеу барысына алынды. Оның дизайны міндеттерге сәйкес келеді. Зерттеуге енгізілген таңдалар репрезентативті статистикалық талдау әдістері бар, және олар негізделген қорытындар жасауға мүмкіндік береді. Қорғауға шығарылған негізгі қағидаттар. Қағидат дәлелденген. Травиалды ма? Жоқ. Жана ма? Я. Қолдану деңгей кен. Мақалада дәлелденді ме? Я. Қорғауға ұсынылған әрбір қағида жаңа және дәлелденген. Нәтижелерді толық жарияланды. Нәтижелерді қолдану деңгейі кең. Жарияланған мақалаларда дәлелдер бар. Дәйектілік принципі. Дерек көздер мен ұсынылған ақпарат дәйектілігі. Дәйектілігі. Әдістеменің таңдауы негізделген немесе әдіснама нақты жазылған я. Диссертациялық зерттеу әдістемесінің таңдау негізделген және зерттеу жұмысының мақсатына сәйкес келеді. Диссертация жұмысының нәтижелері компьютерлік технологияларды қолдану арқылы ғылыми зерттеудің қазіргі заманғы заманауи әдістерімен және деректі өңдеу және интерпретациялау әдістерін пайдала отырып алынған я. Диссертациялық жұмыстың нәтижелері SPSS 26 және Static V 3.1 бағдарламаларды жасалды. Статистикалық критерийлері қойылған сұрақтарға сәйкес келеді және автордың ғылыми гипотезаларын растайтын сенімді тұжырымдар жасауға мүмкіндік береді. Теориялық қорытындылар, модельдер, анықталған өзара байланыстар және заңдылықтар эксперименттік зерттеулермен дәлелденген және расталған. Я, зерттеудің теориялық тұжырымдары, әдістемелік сенімділігі, ғылыми дәлелдемелер расталған. Диссертациялық зерттеудің негізгі ережелері мен тұжырымдары халықаралық ғылыми конференцияларда баяндалды. Маңызды мемлекеттік нақты және сенімді ғылыми әдебиеттерге сілтемелер расталған. Автордың барлық мәліметтері өзекті және сенімді ғылыми ақпаратқа сілтемелермен расталған. Пайдаланған әдебиет тізімі әдеби шолуға жеткілікті. Пайдаланған әдебиет тізімі әдеби шолуға жеткілікті. 123 әдебиет көздері пайдаланған. Әдебиеттер тізімі ғылыми зерттеу мазмұнына сәйкестігі мен ғылыми әдебиеттердің диссертацияда қолданысы зерттеу жұмысы үшін толығымен жеткілікті деп бағалауға болады. Практикалық құндылық принципі. Диссертациялық теориялық маңызы бар, я. Ғылыми жұмыстың теориялық маңыздылығы күмән тудырмайды. Оның нәтижелері медициналық жоғары оқу орындарының студенттері, дәрігерлері оқу және жұмыс процесінде қолдану мүмкін. Диссертацияның тәжірибелік маңызы бар және алынған нәтижелерді тәжірибеде қолдану мүмкіндігі жоғары, я. Диссертациялық жұмыстың практикалық маңызы бар. Ол зерттеу барысында алынған нәтижелерді облыс емханалардың санитарлық ағарту қызметіне енгізу актілерімен расталды. Тәжірибе бойынша ұсынысы жаңа ма? Толығымен жаңа. Зерттеу нәтижесінде диссертант ұсынған тәжірибелік ұсыныстар толығымен зерттеу нәтижесінде алғаш рет ұсынылып отыр. Жазу және ресімдеу сапасы жоғары. Диссертациялық жұмыстың жазу стилі мен ресімдеу сапасы академиялық талаптарға сәйкес жоғары деп саналады. Докторант ғылыми стилі
еркін менгерген. Ғылыми жұмыста философия доктора дәрежесіне сәйкес сауаты жазылған деп бағалаймын. Сонымен Искакова Назым Сериковнаның 8D-1101 қоғамдық денсаулық сақтау мамандығы бойынша тұрғындардың антибактериалдық препараттар дұрыс қолдану мәселелері бойынша ақпараттануын бағалау Шығыс Қазақстан облысы мысалында. Тақырыбындағы диссертациялық жұмысы толық аяқталған, ғылыми сапасы жоғары деген қорытындыға келдім. Диссертация жұмыс Қазақстан Республикасы білім және ғылыми министрлігі білім және ғылыми сапасы қамтамасыз ету комитетінің ғылыми дәрежелерді беру ережелері талаптарына сәйкес орындалғандықтан қоғамдық денсаулық сақтау мамандығы бойынша философия докторы ғылыми дәрежесін алуға лайық деп санаймын. Ресми рецензенті профессор Айымбетова Гүлшара Ырғызиевна. Рахмет. Рахмет, құрметті Гүлшара Ырғызиевна, пікіріңізге. Назым Феркановна, ресми рецензент сұрағына жауап беру үшін сізге сөз беріледі. Құрметті Гүлшара Ырғызиевна, біздің докторлық жұмысымызды назар аударып, рецензия жүргізіңізге алғысымды білдіремін. Гүлшара Ырғызиевна, ізденуші жауабына қанаттанасыз ба? Жақсы, рахмет. Құрметті әріптестер, ресми емес оппонент ретінде кім сөз алғысы келеді? Әріптестер, Айдос Сайтханович, сізге сөз. Рахмет. Қазіргі замандағы технологиялардың медицинаның дамуына байланысты және адам жасының орташа жасының ұзақтығының артуына байланысты әлемде және де Қазақстанда дәрі-дәрмектердің қолдану аймағы артып жатыр жылдан жылға. Бірақ та өкінішке орай ол дәрілерді қалай қолдану керек, қай жерде қолдану керек, қандай мақсатта қолдану керек екенін жайлы жалпы халықтың қарапайым халықтың медициналық білімі жоқ адамдардың ақпараттану деңгейі өте төмен. Сол үшін осыған байланысты осындай бағыттағы адамдарды ақпараттандыру, дәрілік дәрмектерді қолдану ережелеріне байланысты, адамдарды ақпараттандыруға байланысты жасалған жұмыстардың әрбіреуінің орны ерекше деп есептеймін. Бірақ та біздің заңнамаларда да өкінішке орай осы мәселелерді нақты қадағалайтын және де нақты шаралар қолданатын әдістер қазіргі күнге жоқтың қасы деп ойлаймын. Себебі бүгінгі күнге дейін қазіргі уақытта қалай екенін нақты айту қиын, бірақ та бүгінгі күнге дейін дәріханаларда антибиотиктерді рецептсіз сатып алуға мүмкіншілік кеңінен болған. Сол үшін қазіргі уақытта балалардың емі болсын, ересектердің емі болсын, инфекциялық аурулар болсын, олардың жаңағы антибиотиктардың әсер ету деңгейлері төмен, олардың жаңағы пайдалану кеңістігі де жылдан жылға азайып келе жатыр деуге болады. Сондықтан адамдарды ақпараттандыру, адамдардың білім деңгейін арттыру, антибиотиктерді дұрыс қолдану, жаңа тек қана антибиотиктерді емес басқа да дәрілерді дұрыс қолдану, дәрігердің рецептімен қолдану деген тақырыптағы әрбір жұмыс өзінің өзектілігін табады деп ойлаймын. Рахмет. Рахмет, Айдос Сайтханович, пікіріңізге. Тағы да кім сол салғысы келеді? Құрметті диссертация кеңесінің төрағасы, мүшелері, әріптестері, я хочу поддержать работу Назым Серикановной. До сих пор этот вопрос остается актуальным. Хочу сказать, что несколько лет назад я была научным руководителем проекта CDC по антибиотикорезистентности. И мы выявили очень много проблем, как со стороны низкой осведомленности населения, так и тех, кто продает эти антибиотики в аптеках. Поэтому со своей стороны я хочу поддержать эту работу. Она вносит определенную лепту в решении этих проблем. Спасибо. Рахмет, Алтын Мафиковна, пікіріңізге. Тағы да кім сөз алғысы келеді? Гүлнар Металлына.
Назым Серикановна, сіздің жұмысыңызға көп рахмет айтам. Негізгі қазіргі заманда өте үлкен сұрақ, өйткені антибиотикті резистентті мәселелер көп қаралынбайды Қазақстанда. Сіздің жұмысыңызда, осы жұмысыңызда осы сұрақ көтерілгеніне өте қуаныштымын. Енді осы жұмысты қолдауға сұраймын. Рахмет, Гүлнәр Металлына. Пікіріңізге тағы да кім сөз алғысы келеді? Мен де өз пікірімді білдіргім келеді. Расында да өте өзекті мәселеге бағытталған жұмыс. Заманауи тұрғыда қазіргі замандағы денсаулық сақтау жүйесінде өзекті мәселенің бірі болып, нақтылы химиотерапия, оның ішінде антибактериалдық терапия өте өзін ерекше орын алады. Расында да біз енді тұрмыс жағдайында көріп жүрміз ғой. Көптеген науқастар және диссертанттың презентациясында көрсетілді, 35% жағдайда ешқандай кеңессіз жеке дара алып ішеді екен. Оның бірталай үлесі оны дұрыс қолданбайды екен, дер кезінде қолданбайды, уақытына байланысты, өз денсаулығының жақсаруына байланысты. Осының бәрі өте медицинада үлкен мәселе, антибиотикке деген төзімділіктің артуына әкеп соғады екен. Көптеген өркениетті мемлекеттерде химиотерапия, оның ішінде антибактериотерапия тек қана дәрігердің бақылауымен, рецепттермен ғана жүргізіледі. Сондықтан да бұл бағытқа байланысты көптеген ғылыми деректер, жұмыстар жүргізілген. Ең қуантарлық, Қазақстан дегенде бүгінгі Назым Советханның жұмысы осы үлкен мәселеге бағытталған екен. Жұмыс өте дәстүрлі түрде, әдістемелік тұрғыда өте ойланып жасалуына байланысты, ауқымды материалды дұрыс бағалап, сараптама жүргізіп, тиісті заманауи статистикалық жақсы инструменттерді қолдан арқасында диссертант тәжірибеге маңызды шешімге келіп отыр. Осы шешімдер жалпы біздің Қазақстан дегенде, денсаулық сақтау ұжымы деңгейінде, оның ішінде Абай өңіріндегі көптеген мекемелерге енгізіліп, қазір өзінің нәтижесін береді деген үлкен біз сенімдеміз. Бұл жұмысты мен толық қолдаймын. Өте өзекті жұмыс. Диссертант пен ғылыми кеңесшілерге көп рахмет. Тағы да сұрақтарыңыз бар ма? Пікір болмаса, келесі етапқа көшейік. Айнұр Бақдәулетовна, жақсы. Айнұр Бақдәулетовна, сізге сөз. Жақсы, иә, рахмет. Мен де докторант пен оның кеңесшілеріне рахмет айтқым келеді. Жалпы тақырып өте маңызды. Сонымен қатар бұл тақырыпты ары қарай жалғастырып, ары қарай зерттеу жүргізуге ұсыныс берер едім. Жалпы бұл тек қана халықпен ғана емес, медицина ұйымдармен ғана емес, сонымен қатар жалпы ел болып қоғамда осындай жұмысты ары қарай жүргізе беруге ұсыныс беремін. Рахмет, жұмысты қолдаймын. Рахмет, Айдол Балететіні, пікіріңізге. Баса пікірлер бола ма? Жетілікті секілді. Келесі кезеңін көшек. Әртестер, Искакова Назым Серікхановның диссертациялық жұмысы бойынша жасырын дауыс беру үшін тағы да бір этапты атап өту керек. Назым Серікхановна, енді пікірлер айтылды, сізге сол пікірлерге байланысты қорытынды сөзге рұқсат етіледі. Аса құрметті диссертациялық кеңес төрағасы және мүшелері, Семей медицина университетінің диссертациялық кеңесінде біздің жұмысымызды қорғауға мүмкіндік берген үшін басқарма төрағасы, ректор, медицина ғылымдарының докторы Дюсупов Алтай Ахметкалиевичке, диссертациялық кеңес төрағасы, медицина ғылымдарының докторы Бүлегенов Толқын Алпысбаевичке үлкен алғысымызды білдіруге рұқсат етіңіздер. Сонымен қатар ерекше алғысымды ғылыми зерттеу бөлімінің ұжымына және қоғамдық денсаулық кафедрасының ұжымына алғысымды білдіремін. Ерекше алғысымды ресми рецензенттер, медицина ғылымының кандидаты, қауымдастырылған профессор Марат Оспанов атындағы Батыс Қазақстан медицина университетінің
Қоғамдық денсаулық және денсаулық сақтау кафедрасының меңгерушісі Ермұханова Людмила Сергеевнаға, медицина ғылымдарының кандидаты, қауымдастырылған профессор Санжар Асфендияров атындағы Қазақ ұлттық медицина университеті қоғамдық денсаулық кафедрасының профессоры Айметова Гүлшара Ергазиевнаға біздің жұмысымызға оң баға бергеніне алғысымды білдіремін. Шын жүректен диссертациялық кеңес мүшелеріне мазмұнды сұрақтар қойып және конструктивті пікірталас жүргізгеніне алғысымды білдіремін. Ерекше алғысымды диссертациялық кеңестің ғылыми қатысушысы PhD қауымдастырылған профессор Шалғымбаева Гүлнар Металовнаға, сонымен қатар диссертациялық кеңестің техникалық хатшысы Джобалаева Бағым Сасанқызына білдіремін. Баға жетпес кеңестер мен бағыт бағдар берген ғылыми кеңесшілер, медицина ғылымдарының кандидаты қауымдастырылған профессор Хисметова Зайтуна Абдулкасимовнаға, PhD қауымдастырылған профессор Глушкова Наталья Егоровнаға және шетелдік кеңесшім PhD, MD, доцент Жусупов Кенеш Оскамбаевичқа мың алғысымды айтамын. Докторантурада оқу жылдарында және осы зерттеуді жүргізуде ерекше қолдау мен түсіністік танытқан отбасыма да алғысымды білдіремін. Осы залда отырған барлық қатысушылар мен қонақтарға, біздің зерттеуімізге қызығушылық танытқандарыңызға алғысымды айтамын. Назарларыңызға рахмет. Жақсы, құрметті әріптестер, бүгінгі жұмыс бойынша жасырын дауыс беру үшін есеп комиссиясын сайлауымыз қажет. Қандай ұсыныстарыңыз бар? Мүдделер қақтығысы бар. Кеңестің мүшесі, докторанттың ғылыми кеңесшісі Хисметова Зайтуна Абдулкасымовна дауыс беруге қатыса алмайды. Келесі комиссия құрамында бойынша ұсыныстар түсіп отыр. Комиссия төрағасы PhD Тілемесов Айдос Советханович. Мүшелер ретінде медицина ғылымдарының кандидаты қауымдастығы профессор Айымбетова Гүлшара Ергазиевна және PhD қауымдастығы профессор Шалғымбаева Гүлнар Металовна. Осы құрамға байланысты дауыс берсек, кім қолдайды? Кім қарсы? Қарсы жоқ, тыс қалғандар жоқ. Ұсынылған есеп комиссия құрамы бір ауыздан бекітіледі. Енді қазір сізге ғылыми хатшы Гүлнара Металовна онлайн режимде өту рәсімін түсіндіреді. Құрметті диссертациялық кеңесі мүшелері, ресми рецензенттер, құрметті диссертациялық кеңесі мүшелері, сіздерге құпия онлайн дауыс беру сілтемесі жіберілді. Онда сізге жауаптың 4 нұсқасы берілді. Олардан бір жауап нұсқасын таңдау керек. Сіздің жауабыңыз автоматты түрде базаға түседі және есеп комиссиясы сіздің жауабыңызды ескереді. Есеп комиссиясы жұмысқа кіріседі. Жасырын дауыс беру үшін үзіліс жарияланады 5 минут. Үлкен конференц залдан тек қана диссертациялық кеңестің мүшелері ғана қалады, басқаларды үзіліске шығуға сұраймыз. Есеп комиссиясы жұмысын бастайды. Жасырын дауыс беру үшін үзіліс жарияланады. Қазамыз, сөз есеп комиссиясы төрағасы PhD Тілемесов Айдос Советханышқа береді. Сегізді 101-01 қоғамдық денсаулық сақтау мамандығы бойынша диссертациялық кеңеспен сайланған комиссиясы отырысының номер 7-ші хаттамасы. Сайланған комиссия құрамы төрағасы Тілемесов Айдос Айтханович, мүшелері Айымбетова и Шалғымбаева. Комиссия философия докторы дәрежесін ізденуші Искакова Назым Серкановнаның диссертациясы бойынша жасырын дауыс беру нәтижелерін санау үшін сайланды. Диссертациялық кеңестің құрамы 8 адам,
санымен бекітілді. Диссертациялық кеңестің бір мүшесі шығарылды. Өйткені ол докторанттың ғылыми кеңесшісі болып табылады. Кеңес құрамына қосымша шешуші дауыс беру құқығы тек бір ресми рецензент енгізілді. Өйткені екінші рецензент диссертациялық кеңестің уақытша мүшесі лауазымына бекітілді. Сондықтан ол диссертациялық кеңестің мүшесі ретінде бір рет дауыс береді. Онлайн дауыс беру 8 адам қатысты, оның ішінде қарастырылып жатқан диссертация профилі бойынша 3 ғылым докторы, 2 ғылым кандидаты, 3 PhD. Сауалнама 8 адамға жіберілді, жіберілмей қалған сауалнама саны 0. Нәтижесінде онлайн дауыс беру арқылы 8 жауап алынды. Искакова Назым, Серкханованың философия докторы дәрежесін беру сұрағы бойынша дауыс беру нәтижелері. Қолдағандар 8, қарсы болғандар 0, жарамсыз сауалнамалар жоқ. Санақ комиссиясының төрағасы Тілемесов Айдос Советханович. Рахмет. Рахмет, Айдос Советханович. Отымызға болады. Есеп комиссиясының хаттамасын ашы дауыс беру арқылы бекіту туралы ұсыныс бар. Осы ұсынысты кім жақтап дауыс береді? Кім қарсы? Қарсы жоқ. Кім тыс қалды? Тыс қалғандар жоқ. Есеп комиссиясының хаттамасы бір ауыздан бекітіледі. Назым Серкановна, біз сізді және сіздің ғылыми жетекшілеріңізді сәтті қорғауыңызбен құттықтаймыз. Сәттілік тілейміз. Құрметті әріптестер, сіздерде диссертациялық кеңес қорытындысының жобасы бар. Соны талқылайық. Қандай ескертулер мен ұсыныстар бар? Ескертулер мен ұсыныстар болмаса, жоба қабылданады. Жобаны толықтай бекіту туралы ұсыныс түсті. Дауыс беріңіздер, кім жақтайды? Қарсы болғандар жоқ, тыс қалғандар жоқ. Кеңестің қорытындысы жобасы бір ауыздан қабылданады. Әріптестер, енді диссертациялық жұмыстың жүктемелік белгілерін талқылауға көшеміз. Бірінші пункт. Диссертация нәтижелерінің сипаты. Қандай ұсыныстарыңыз бар? Бір де үш деген ұсынысы отыр. Кім қолдайды бір де үшті? Дауыс берейік. Кім қарсы? Қарсы жоқ, тыс қалғандар жоқ. Бірінші пункт бойынша бір де үш қабылданады. Екінші пункт. Диссертациялық нәтижелердің жаңалық деңгейі. Қандай ұсыныстарыңыз бар? Екі бір деген ұсынысы отыр. Кім жақтайды? Қарсы болғандар жоқ, тыс қалғандар жоқ. Екінші пункт бойынша 2:1 нұсқасы қабылданады. Үшінші пункт. Диссертация нәтижелерінің құндылығы. Қандай ұсыныстарыңыз бар? 3:2. 3:2 3:2 тұжырымдамасы ұсынылып отыр. Кім қолдайды? Қарсылар жоқ, тыс қалғандар жоқ. Үшінші пункт бойынша 3:2 пунктісі қабылданады. Келесі. Диссертация тақырыбының жоспарлы зерттеулеріне байланысты. Қандай ұсыныстар бар? 4:3 шығар, иә, бұл инициативті жұмыс қой. 4:3 4:3 бойынша ұсынысы отыр. Кім жақтайды? Қарсы болғандар жоқ, қалғандар жоқ. Төртінші пункт бойынша 4:3 қабылданады. Келесі. Қолданбалы маңызы бар диссертация нәтижелерін енгізу деңгейі. 5:3 сала шеңберінде масштабы отыр сізде. 5:3 пунктісі ұсынылып отыр. Кім қолдайды? Қарсылығы болғандар жоқ, тыс қалғандар жоқ. Бесінші пункт бойынша 5:3 қабылданады. Қолданбалы маңызы бар диссертация нәтижелерін кеңейтіліп пайдалану бойынша ұсыныстар. Қандай ұсыныстар бар? 6:1. 6:1. Алтыншы пункт бойынша 6:1 қабылданады. Құрметті әріптестер, енді бүгінгі жиналыстың қорытындысын жариялауға рұқсат етіңіздер.
тұрғындарын антибактериалды препараттарды дұрыс қолдан мәселері бойынша ақпараттанын бағалау Шығыс Қазақстан облысы мысалында диссертация жұмысы Қазақстан Республикасы ғылым және жоғары білім министрлігінің ғылым және жоғары білім саласындағы сапаны қамтамасыз ету комитетінің ғылыми дәрежелерін беру ережесі белгілеген талаптарға сай жария қорғау ғылыми пікірталас жасырын дауыс беру негізінде семей медицина университеті денсаулық сақтау мамандығы бойынша диссертация кеңесі қазақстан республикасы ғылым және жоғары білім министрлігінің ғылым және жоғары білім саласындағы сапаны қамтамасыз ету комитетінің алдында Искакова Назым Серікановаға философия докторы PhD дәрежесін беруді сұрайды. Құрметті әріптестер, бүгінгі отырыс бойынша қандай ескертулеріңіз, ұсыныстарыңыз бар? Ескертулер болмаса, онда барлықтарыңызды кеңес мүшелерінің, ресми рецензенттерді, әріптестерді, барлықтарыңызға бүгінгі жұмысқа белсенді қатысып, пікірлеріңізді білдіруіңізге көптен көп рахмет. Осымен кеңес отырысын жабық деп саналуыңызды сұраймын. Аман сау болыңыздар.